Қайрат Талғатұлы, негізгі тақырыбымызға қайта оралсақ, мына отандық бизнес тап келіп отырған ең бір өзекті мәселелердің бірі ол мына айтамыз сынақ зертханаларының жетіспеушілігі деп. Бұл енді біздің болашақтағы жаңағы интеграциялық процестеріміз барысында өзінің өзектілігін көрсетуі мүмкін. Енді осы бағытта жаңағы зертханаларды көбейту бағытында қандай жұмыстар жасалып жатыр? Енді қазіргі жағдайда расында айта кетсек, мына бүгінгі таңда күшіне еніп отырған жаңа әзірленіп жатқан техникалық кедендік одақ шеңберінде әзірленіп жатқан техникалық регламенттердің талаптары әрине біздің жаңағы ұлттық техникалық регламенттерге қарағанда талаптары көрсеткіштері әлдеқайда көп және жаңағы жоғары. Сондықтан біздің сәйкестікті растау жаңағы мекемелерін сондай ақ жаңағы сынақ зертханаларының сапасын және жаңағы қауіпсіздік көрсеткіштеріне жаңағы орындау мүмкіншілігін әрине қазіргі таңда әлдеқайда арттыруға тура келіп тұр. Сондықтан біраз бұл бағытта біраз шаралар жаңағы іске асыру қарастырылған. Соның ішінде мына кешенді жоспар шеңберінде біз мысалы мемлекеттік жаңағы жекеменшік қарым-қатынасты қарастырып отырмыз. Мемлекеттік жекеменшік қарым-қатынастың арқасында жаңа осы біздің экономикаға жалпы қажетті бағыттарда тиісті жаңағы зертханаларын құру және бар зертханаларды жаңағы дамыту болып табылады. Түсінікті. Енді Қайрат Талғатұлы, техникалық регламент деп айтып жатырмыз бағанадан бері. Жалпы осы кедендік одақ кеңістігінде әзірленіп іске асып жатқан қанша техникалық регламент бар? Енді мына жалпы осы кедендік одағының бірыңғай жаңағы қағидаттары мен ережелері туралы келісім алатын болсақ, сол келісім шеңберінде жаңағы 60 техникалық регламент әзірленуге тиіс болатын. Бүгінгі таңда 34 техникалық регламент қабылданды жалпы. Соның ішінде 26 техникалық регламент жаңағы күшіне енді. Демек, болашақта әлі көбею керек дейсіз ғой? Әрине, бізде әлі осы қазіргі жағдайда жалпы мына кедендік одағының шеңберінде тағы да бір жоспар әзірленіп отыр. Жоспар жобасы бар. Сол жоспарға сәйкес тағы да бірқатар техникалық регламенттер әзірленетін болады. Және тиісті шаралар атқарылатын болады. Себебі жаңағы тағы бір айта кететін жай, осы техникалық регламент әр техникалық регламент іске асу үшін оның бірқатар шаралары бар. Арнайы жоспар бекітіледі. Техникалық регламентті іске асыру жоспары, оның ішінде жаңағы стандарттар болу керек міндетті түрде. Стандарттарды мысалы біздің қарапайым жаңа кәсіпкерлер олар мысалы техникалық регламенттің әр көрсеткіштерін зерттеп біле бермейді, ол кішкене қиынға түседі. Сондықтан оның бәрін оқуға да мүмкіншілігі жоқ шығар мысалы қазіргі жағдайда. Сондықтан ең біріншіден бұларға қазір біздің жалпы мақсатымыз техникалық регламентті үш жақты жаңа бірлесіп осы тиісті тізілімдерді қамтамасыз етуіміз керек. Стандарттар, жаңағы халықаралық стандарттар тізілімін бекіту керек. Сонымен қатар жаңағы техникалық регламенттерде жаңағы күшіне енгеннен кейін оны іске асыру амалдарының тағы да іс-шараларының бірі болып табылатын жаңағы біздің айта кеткендей жаңағы сынақ зертханаларын міндетті түрде бір арнайы тізілімдер бар кеден одағының шеңберінде. Кедендік одақ тізілімі қазіргі жағдайда бар. Сол тізілімге міндетті түрде
жаңағы біздің сәйкес растау мекемелері мен сынақ зертханалары жаңағы өзектендірілген тиісті жаңағы техникалық, жаңа техникалық регламенттердің талаптарына сай көрсеткіштерін орындай алатын зертханалар мен жаңағы сәйкес растау мекемелері соған енгізілу керек жаңа тізілімге. Қайрат Талғатұлы, енді хабарымыздың уақыты аяқталуға жақын, енді сондықтан соңғы сауал болса керек. Жалпы осы одақ аясында, енді біз кедендік одақ аясында қазір жұмыс істеп жатырмыз, тек қана мына өндірушілердің емес, қарапайым тұтынушының да құқығын, мүддесін қорғау керек. Осы бағытта мәселен елімізге жаңағы ресейлік болсын, белорустық өнім болсын, жаңағы сарымай деп маргарин тасымалданатын кезде, немесе сүт деп жаңағы ұнтақтан жасалған өнім әкелініп жататыны жасырын емес. Бұл ретте осындай жаңағыдай көзбояушылықтарға тосқауыл қою бағытында қандай да бір жұмыстар атқарып жатыр ма комитет тарапынан болсын мәселен? Әрине, мен жаңағы айта кеткендей, қазір ол енді өзекті мәселе болып отыр. Жалпы біздің саясат осы жаңа келісімнің жобасының шеңберінде, елбасымыз да айтып кетті, негізгі мақсат бізде жаңа экономикалық қарым-қатынас. Экономикалық қарым-қатынастың бір бағыты ол жаңа техникалық реттеу бағыты, бәрімізге мәлім. Осы техникалық реттеу жаңағы бағытының жалпы шеңберінде біз осындай жаңағы сапасыз және қауіпті тауарлар біздің жалпы Қазақстанға енбеу мақсатында әрине бірқатар қазір шаралар қолданып жатыр. Оның ішінде біз жаңағы осы зертханалардың несіне жалпы бұлардың көбірек жаңа өзінің өзектендірілу мәселелеріне жаңа қолғабыс жасап жатырмыз біріншіден. Екіншіден жаңағы грант мәселелерін қарастырып жатырмыз. Айта кететін болсақ, мысалы қазір жаңағы кешендік жоспар шеңберінде біз қазір бір қарастырып отырған іс-шаралардың ішінде осы грант арқылы жаңадан сынақ зертханаларын құру, немесе осы күні істеп тұрған зертханаларды одан ары жаңағы кеңейту, дамыту болып табылады. Осы зертханалар және сәйкес растау мекемелер тауарлардың сапасын жақсылап жаңағы ол осы Қазақстан аумағында сатылмай тұрып міндетті түрде жаңағы тиісті қауіпсіздік көрсеткіштеріне жаңағы сараптама жүргізілу керек. Түсінікті. Қайрат Талғатұлы, сізге уақыт тауып хабарымызға қатысқаныңызға алғыс айтамыз. Енді бүгінгі сұхбатымызды қорытындылай отырып, осы жаңа одақтың берер жақсылығы мол, сол бағыттағы техникалық реттеу және метрология комитетінің барлық бастамалары жемісті болсын деген тілек білдіреміз. Рахмет. Қадірменді телекөрермен қауым, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды.